приветствовать вас на дебатном турнире, посвященном профилактике лудомании, детского суицида, а также гонорушений среди подростков. Бүгінгі міне дебаттық турнирға келіп отырғандарыңызға, тек қатысып отырған жастарға сәттілік тілеймін. Аға буын өкілдері отыр. Осы кісілердің барлық жасап жатқан жұмыстарымыздың бір бағыты ол жаңағы жастардың бүгінгі таңда осындай өзекті мәселелерді көтеріп, студенттік шақтан актуалды темаларға бас көтеріп, осыларды жою мақсатында, болдырмау мақсатында қандай да бір іс-шаралар ұйымдастырып жатқандарыңызға алғыс білдіреміз. Я хочу поприветствовать всех участников, в частности студентов, преподавателей и коллег. Поблагодарить за приглашение, поучаствовать в сегодняшних дебатах в качестве жюри. Вообще дебаты — это отличная возможность, площадка проявить свой профессионализм, показать, насколько все готовы, научиться выражать свое мнение и в том числе уважать точку зрения оппонента. Сегодня дебаты необычные. Сегодня дебаты посвящены острым темам, которые будоражат наше общество. Это, к сожалению, такие явления, как лудомания, такие явления, как острые психоэмоциональные состояния молодежи, которые приводят к необратимым последствиям. Да? Помимо этого, также такие явления, как профилактика наркозависимости, вообще профилактика употребления психоактивных веществ, формирование здорового образа жизни. Берілген қарар бойынша лудоманиямен күресу заңдастыру мен бақылауға қарағанда ойын бизнесіне тыйым салу арқылы тиімдірек деген.